Сирияның Идлиб провинциясында әуе соққыларынан 58 адам қаза тапты. Олардың 11-і бала, тағы бірнеше адам жараланған. Алдын ала болжам бойынша соққы кезінде улы газ пайдаланылған болуы мүмкін. Өйткені шабуылдан кейін тұрғындардың тыныс алуы қиындаған. Әзірге әуе соққысын кімнің жасағаны белгісіз. Жергілікті дәрігерлердің айтуынша марқұмдар саны әлі де артуы мүмкін. Өйткені зардап шеккендердің барлығына бірдей көмек жетпей жатыр. Оқиғаға байланысты Сирия оппозициясының ұлттық коалициясы Біріккен ұлттар ұйымын қауіпсіздік кеңесі шұғыл жиын өткізуге шақырды. Олар елде химиялық қарумен шабуыл жасау дерегі бойынша тексеру жүргізуді сұрайды. Айта кету керек, 2013 жылы Сирия, ақш және Ресей елдері соғыс аймағында химиялық қару қолданбауға келіскен. Алайда бұған дейін жүргізілген зерттеу нәтижелері Сирия әскерінің тыйым салынған қаруды бірнеше рет пайдаланғанын анықтады.